Исенмисез, сіз тотарлар топшыруын қорейсіз. Біз бүтін дүнияға сибіліп ешевші милеттәшілері біздің ешейшін йоқтыртабыз. Бүгін біздің программыда. Оны ғымыры бойы қолық жырлары зота келе. Шәхіслер сәхифесіндә Хамдуна Тимирғалиева. Бірінші мені ауыларда, өзі біздің ауылда, бік концертта қотнаштырмайлары. Шынки, баның сәбәбі бар еді, мен кулак баласы бейді. Без кулак баласы есімі білен өстік. 14-ші Қозан Халықара мүсілман киносы фестивалі тәмам. Бұл қатнашу бек қиын еді, білесі мі, нейді яқтан? Фильмлар шол қар көп, бігірек тә өзіміздің милли фильмлар, режиссерлар, шақыралар үлгіріп болмай. Башқұртстан юғары оқу йұртларында татар бөліклері не халде? Фәнис Фәтхи күзетуінде. Бір сағатта татар тілін үйретіп, татар мәдени әдәби фонын бұлдырып болмай. Дұрыс, мәктеп кіне бұлдырмай ол әйбіріні. Аның үшін ғайлы да ішлерге тиеш, аның үшін ғойман жәмғиет те ішлерге тиеш. Екатеринбургның ескі мүсілман зиратында татар тарихы. Мұнда ғылады кішілеріне түгіл, Екатеринбургқа көп қызмет қойған мүсілман татар кішілері жерленген. Біз мүсілман ұйышмалары білен біргеліп, ашушы мемориал түзу бойынша оларыны қуаттап шығырмыз деп үміттеніп қалдық. Ғымыры бойы қолық жырлары ұзата келе оны. Қойларға ғана барып шықса да, оны күтіп олалар. Йоратып, өз етіп тыңлайлар. Россияның бүтін шәһәр һәм ауылларын жаяулап йөріп шықтым дей өзі де. Ол жырлаған жырлар ғымырлы. Шиелі тау, соры шешек, қойтуыны соғынырмын, қойту. Ол енді 50 йылға яқын сәхнеде. Сөз Татарстанның халық артисті Хамдуна Тимирғалиева турында. Хамдуна Тимирғалиева Башқұртстанның Бұрай районы Қытлыяр ауылында туа. Олар ғойледе 5 қыз 1 малай өсәләр. Кішкенеден өкі, әткей анында, орбада шонада өскен қыз бетінде, әткей өзің әр уақыт жырлап ері тұрғаны е. Обайым бік қаты, кішкенеден өкі, гармон енады. Тендер тауырсылы матур жырлай. Обайға қорап енді өзімді гармон енар қайрандым. Әткей ағынында, әнкей ағынында бік қаты жыршылар. Обайсы Қозан техникумында оқығанда оңа шәһәр көрініші түшкен открытка жібәрі. Шул мезгілден Хамдуна Тимирғалиева Қозан қаласына келу турында қиялана башлай. Шығып кетуімнің сәбәбі шул бік жырлысым келді менім. Шығып кеткен уақытта әнкей қопқа түбін назатып қалды, бұл қайым тілі ашқышылары берсін енді деп. Юққа кетесің жырлап кіші болып боламын деді. Мен әткей білі әнкейге бүгін әйтірдім. Әткей мен сіздің шанышығызына ақладым. Мен тұрыштым, бара бір кіші болдырға тұрыштым. Аллаға шүкір бүгінгі сүкірні мен татар халқының бір белгілі кішісі деп әйтірдім. Халық тарапынан қабыл етілдім. Мен сіздің шанышығызына ақладым деп әйтірдім. Кішінің ижатын білсең, аның шәхісін білсең, аның білен бік ұзақ сәхнеде ешесең, аның білен ғайлы дұстары болсаң, аның тұрында әйтіп бұла. Хамдуна Тимирғалиева тұрында біз қайыр вақтада сәхнелерден бік еш іште, біз қазір легенда-легенда дейіп, бұл шындап та шулай. Хәр бір кішіге, хәр бір ижатшыға легенда дейіп сөз тағып болмай, есімді беріп болмай. Легенда деген сөз ол бік зұр сөз. Шынки көп миллионлы татар халқының Хамдунасы бар екен, ол аның тұрында ойдырмаларда көп сілерге тиеш. Сәм сүйленеді, Хамдуна тұрында бік көп сүйленді. Бары яқшы атларағына қыңғырау тағалар. Ол бік қыңғырау өзірсі болды. Әйе, бала шағы да ауыр қатерәлі болған аның. Бірінші мені ауыларда, өзі біздің ауылда бік концертқа қатынаштырмайлары. Шынки, оның сәбәбі бар еді, мен кулак баласы бейді. Біз кулак баласы есімі білен өстік. Ә халық ана, яратты. Ижат башы, қиялындағы Қозан қаласына шығып кетерге, кім итерген соң Хамдуна Тимирғалиевана? 73-ші жылына бүтін хозяйство мен өсті қалды бетінен кей ұлы, шынан жай күні балқыртлары қорап етқан вақытта бізге артыстар келді. Қозан артыстары, балаларға келгендер еді.
Шунда характерлы бейулер бейе тұрған ансамбльда ғымыр бейшілеген, Жерхан бей ансамблінде, Татарстанда. Илья Сабы Якупов. Шын Қозанға келдім да мен. Мені тыңлап қарадылар. Яқшы жерші дейділер. Илхам абай шында айтты, Илхам абай кәрін білмейм бетінде тіге. Сәкінеде бұл сатаныған болар ем. Самародық бетінде мұны алдырға керек дейді ол. Келген елларына мен Әлфия апа репертуарын жырлайдырым. Нәфиса Василова репертуарын жырлайдым. Шымнан Эмел Жәләттінің группасында ерген бағытта біздің композиторымыз, бек көп жырлар авторы Фәрт Қатып айтты. Сыңлым, сен бұлайды кеше репертуары жырласаң, мұнашай бұталы бүйірісіңді түшіп қалдырсың енді дей. Сенге өз жырларыңы ұшарға керек дейді. Шын Фәрт Қатып жырларын алып жырлай башадым. Анасын менің бек көп халық жырлары. Өз ғымырында сәхнеден мінге яқын жыр башқара. 200-ләп халық жыры жырланған, әлі жырланмағаннары көп мәдір. Бірінші мен шықтым жымға жыры білем. Оның ше мен түрлі жырлар жырлап қарадым. Жымға жырымнан сұн яқты елға ұны жырладым. Әне шол жырлар білен, ең бірінші мен халыққа бік ұнық кіріп кеттім. Хамдерінің аның талант әлбетте ол қымнан табылған бриллиант. Аны ізләп алып табу, ол асамародық деген сөзіні бек көп қолланалар аның хақында, ол сыннапта шулай. Хәм, не үшін Илхам абай аны алды? Мында біріншіден тауыш байлығы, шол бай тауыш білен қолдана білу ұсталығы. Бір кіші репертуарында бір мәртеде жырланбаған жырларын алып шықтым мен. 30-дан ашу. Әлі тағын бар әлі, шлесі бар әлі. Неше жыл қаға сіз ижатты? 19 жасында жырлай бастадым мен. Мұнайда Татар дәулет филармониясында 76 жылының күзінде. Көңіліме қадалмаған жырларын алмайын. Міне соңғы уақытта мен Рүстем Закуанның ижаты білен бек қаты таныштым. Ол сол хатты меңе яқын, ол менің бүтін ішкі дүниямны жазған шекелі шығырларында. Хамдуна Темірғалиева аяқ басмаған жерлер сирәктір. Соңғы елларда ол шет елдердегі мүлітуші милләттәшләребіз білен де шыраша. Онда міне біздің жерларымызны міне қош тұтқан шекелі. Міне шол шет елдегі тамашашылардан өзінкілер айырылып тұра, олар көңіліккенірек концертқа. Арасы көлемінде қойсы түбәкләрні айырмайтын әлесіз мәбірі? Бек қаты Мәскеу ярата мені, Екатеринбург бек қаты. Шаллы, айырым тамашашылар. Қолғанларын шу қатылы мен әтігі, Уфа шылай, менім үшін. Кімген ешіктір, әр бір артистың тамашашылары шылай бетінді. Дүрісіңін әйтен қоя барсында яқшы қабыл етелер. Шитте ешеген тамашашыларыма, халқыма деп әйтемейінді. Рахмет оларға тұттар болып ешегеннәр үшін, милләтіміздің сақлап. Құдайым, исәнлік беріп, ғымыр беріп, тауыр сақланып, тағында олар бірін шырашын қиясын деген, тілек білен яшын бүгінгі сүкінмі. Ләйсен Асадырдзинова, Татарлар, Қазан. Қазанда ел бойы күтіп алынған масштаблы уақиға гірләп ұзды. 14-ші Халық ара мүсілман киносы фестивалі. Бұйыл қатнашырға тілек білдірушілер саны бойынша рекордлы елді ойыштырушылар. 56 елден 1000-ге яқын ғариза қабыл етілген. Конкурс программасына 65 фильм кіртілген. Олар арасында 16-сы Татарстан фильмнары. Толыра хабаршыбыз Лейсен Хажиева видео язмасында. Дулқынлану хисләре, инде иртәдән бирле дулқынланып йөрибез. Әлбәттә тамашачы яратсын иде. Теге җиңү-җиңме ул әле икенче мәсьәлә име. Беренчедән менә безнең конкурска катнашуыбыз иң мөһиме. Үксезләр фильмында утырырга түгел басып торырлык та урын юк иде. Тамашачы йылы-йылы карады. Бүген без шундый ашкынлы татар фильмын карарга килдек. Равил апаның Үксезләр фильмын иптәш кызларым чакырып китерде мине монда. Бұл фильм бік матыр бұларға ұшыған. Татар фильмдарға мен бік құпылса еді. Бік әйбәт, бік күшілі фильмдар бар. Мені менің мұлла фильмі тұрында айтасын келейінде. Мұлла фильмі мені тітіретті. Мен аны көптен сізге сүйлерге ерім. Әлі тұры келмей, әлі бірсіне кіріп кетебіз. Кино қарарға әлі бірсіне кіріп кетебіз. Татарстандықында қарайбыз. Шеттен келгендерді де қиырсытып қалдырасы келмей. Шүнке мінге яқын фильм қабыл етілген бетінді мұнда. Мына бұл мағнауи яғы аның мұлла фильмінің айрыша қымбатлы. Ол психологик өсіш. Фильмдерінің презентациялары өзі бір бәйрем. Танышу, оралашу, фикір алышу майданы. Өз ағызға кетіргіз әлі, біз мұнда тұрғанда да тек тұра алмаймыз. Сиёнка уақытында
9-10 кишини бир жолу иртадан иртанги сағат хатын қызны иртанги сағат 4-те тұрып бизенерге отырабыз. Хам барбызда шығып кетебіз, түнгі 11-ге хатлар, кешкен сабыраниялар ясылар. Аллан рахмати жаусын, барызға да сабырлық үшін. Йылдан йыл фестивалінің ұйыштыру дәрежесі өседі тамашашылар. Әмі субтитрлап түгіл, синхронлы тәржіме болса тоғындай бәт болыр еді дейлер. Мен қараған фильмлер бітінісі яқшы. Дублированы керек. Бұлай усвоит читін. Бұйылғы фестивалге мүнге яқын фильм қабыл етілсе де, әлбетті иқтибар өзегінде өзіміздің Татарстан фильмлері. Оларыны тамашашы ойырым бір ярату білен, шылық уақытта тәнқит көзлігінен де қорай. Тарихи комедияларда «Йол» дегенді көріп алдым. Енді оның авторларында қотлы-қотлы әйтірлер. Олар да өзлерінше қызықлы іштегенлер. Тарихи оны хич те хурларга ярамый. Излилер бит алар, біз көрмегенні көрелер. Хэм мене минім теге ин-ин сиындыргені хызурның телевизион каналыда дейлер, онда да бик матур әйбірлер бар. Бүгін шының презентациясы кебек әйбір болдынды таныштыру. Мен онда 5 түрлі ролик қорадым, хэм оларыны сиыне-сиыне қорадым. Оларда әдеп бар, әхлеп бар, шын имам бар. Биыл қатнашу бек қиын еді, білесің бе, ненді яқтан? Фильмлар шулқар көп, бегірек те өзіміздің милли фильмлар, режиссерлар шақыралар, үлгіріп болмай. Шыма көре, көп фильмлар мен көре де алмадым. Шақыралар бір жолы бет, екі фильмі қарап болмай. Міне шулай, міне шундай, шушындай халге де келіп жеттік біз. Үлгірмейбіз қазір өзіміздің фильмдерді қарарға. Нендейдердегі шартлау, яки зур дулкын деп айтып болатыр. Чөнки менга ялгышмасам 10-15 фильм Татарстанда быйыл төшүрүлдү. Бәлки барысы да берилмеген болса да фестивальда, әмма мен билем, нишек быйыл индустрия күчлүү итеп иштеп кетти. Нидер мода кирип кетти фильмне төшүрүүгө. Бу инде быйылда Миляуша Лабиевна айтканынын зур күчү куйылды. Мен гана анын менен өзүм 2 фильм төшүрүп үлгүрдүм быйылны. 3-чү фильм азырлык бара. Мен бұл фестивалінің шулай тұрып баруы бұл көрсеткіш бары бір. Татарстанда тегі кіші көздері үшін мен әтугіл, шынынан да ішінден нендейдір өзгерішлер, өзгеріш желі болғаны. Бұл бек шатландыра. Фестивалінің ең матур мезгілері кино елдізларының қызыл кілемінен ұзуы. Шетел қонақлары орасында түбәтей кейіпкерішлер де бар еді. Я хочу, чтобы во всем мире узнали о Казанском кинофестивале и такого уровня, чтобы он достиг, как Каннский кинофестиваль. Бу фестивалі де гөрдім ве катылдым. Фильмлері іздедік, актерлерді, режиссерлерді таныштык. Организация чок гүзел. Даха ілеріге доғру, даха да йолачағыны дүшініміз. Татаристан'a ilk defa geldim. Kazan çok güzel bir şehir. Bayıldık. Festivali de çok sevdik. Bir de bizim insanlarımız bunlar. Asyalılar. O yüzden ayrıca önemliydi bizim için. My very first time in Kazan, in Russia. It's a very peaceful city. Its people are very generous. And then clearly, you know, we came to the festival. We're really enjoying it. We got to meet some very interesting filmmakers, actors, producers. Мұғла фильмі Татарстан Республикасы президентінің мақсус премиясына ие. Туфан мәрхум спектакліне пьесіні жазғанда, спектакльлеріне бірінші театрда қорағаннан соң, әйтті, мына менің бүтін постановкаларға қорағанда шушы этно театрының спектаклі менің анығырақ тәсір етті. Рамил режиссер, мұның іштелігін нық өзі арқылы өткерген көресің. Шуңа көре өзінің актерларына сіңдірген, оның қиялы болып ешеген менінде ал бұл фильмде түшкенде сүйләші күнді көп мәртәбе сүйләшті күлтүрларда. Мен де мұны қиялландым бұл спектакліні. Спектакль етіп түгіл шын кино кең масштабта айтып. Хәм спектакль шынан да кино қал. Фестивалінің ең зұры бүлігі Гран-приға Қазақстан режиссері Одилхан Ержанов түсірген «Ласковое безразличие мира» драмасы лайық деп табылды. Қазан мэрі бүлігіне Әмир Ғатаулин түсірген «Құрән» картинасы лайық. Лейсін Хажиева, Татарлар, Қазан. Сіз Татарлар тапшыруын қарайсыз. Программамыздың екінші үлішінде. Башқұртстан жоғары оқу йұртларында татар бөліктері не халде? Фәнис Фәтхи күзетуінде. Бір сағатта татар тілін үйретіп, татар мәдени әдәби фонын бұлдырып болмай.
дурис мектеп кине булдырмыйлар әйберне. Аның өчен гаилә дә эшләргә тиеш, аның өчен гомумән җәмгыять дә эшләргә тиеш. Екатеринбургның иске мөселман зиратында татар тарихы. Монда гади кешеләр генә түгел, Екатеринбургка күп хезмәт куйган мөселман татар кешеләре җирләнгән. Без мөселман оешмалары белән бергәләп, шушы мемориал төзү буенча аларны куәтләп чыгарабыз дип өметләп калабыз. Башкортстан югары уку йортларындагы татар бүлекләрендә укырга теләүчеләр елдан ел кими бара. Бу беренче чиратта республикада соңгы 15 елда йөзләрчә татар мәктәпләренең ябылуына, татар теле дәресләренең бик азга калуына бәйле. Шулай да әле татар филологларын әзерләү Башкорт дәүләт университетында һәм аның Стәрлетамак филиалында, шулай ук Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетында дәвам итә. Быел аларда бюджет урыннары да узган елдагы дәрәҗәдә сакланып калган. Әмма киләсе елларга мөғәлимнәрнең өмет ышанычлары зурдан түгел, татар бүлекләренең тәмам ябылуы куркынычы да бар, дип борчылалар. Теманың дәвамы Фәнис Фәтхи видео язмасында. Башкорт дәүләт университетының татар бүлегендә бюджеттә укучылар саны узган елдагыча калган. Доцент Илия Сәгыйдуллина әйтүенчә, конкурста югары. Быелгы елга кадәр без филология белгечлеге буенча кабул иттек. Һәм елдан ел анда урыннар кими барды. Менә соңгы берничә ел без 8 генә бюджет урын бирелде безгә. Һәм шул 8 бюджет урынга без балалар кабул итә идек, студентлар. Читтән торып уку бүлеге безнең инде ябылды, гомумән юк хәзер. Быелгы үзгәрешләргә килгәндә алары да бар икән. Татар кафедрасы оештырган иҗади конкурсларда җиңүчеләр дә биредә укырга килә. Башкорт дәүләт университетының татар бүлегендә студентларның һәм укучыларның туган телебезгә кызыксынуын арттыру максатында төрле конкурслар да оештырыла. Туган як шигърияте һәм җанлы сүз бәйгеләре аеруча популяр. Туган як шигърияте бәйгесендә төрле югары уку йортлары студентлары катнашса, җанлы сүз бәйгесендә исә мәктәпләр һәм гимназиялар укучылары көчтән аша. Жанлы сөз конкурсы ул башта без балалар нәк мәктәп балаларын өчен тәгаенләгән идек. Ана шул укытучыларга һәм укучыларга мотивация булсын. Алар үзләренең үсешен, иҗади мөмкинлекләрен ачсыннар, аз гына булса да илгә күренсеннәр, районга, авылдашларына, мәктәптә укучыларга күренсеннәр дигән ихтыяҗдан чыгып башлаган эш ул безнең. Башкортстанда татар мәктәпләренең бетә баруы аянычлы хәл. Аларның күбесе башкортча укытуга күчерелүдә файдага булмады. Киләчәккә өметләр зурдан түгел, ди Лилия ханым. Әгәр дә без элек атнасына 2 дәрес татар теле, 2 дәрес әдәбият, 3 дәрес татар теле укыткан булсак, бүгенге көндә ул атнасына 1 сәгать белән чыгарга тиеш. 1 сәгатьтә татар телен өйрәтеп, татар мәдәни әдәби фонын булдырып булмый. Дөрес, мәктәп кенә булдырмыйлар әйберне. Аның өчен гаилә дә эшләргә тиеш, аның өчен гомумән җәмгыять дә эшләргә тиеш, республика эшләргә тиеш, радио, телевидение, гомумән яшәү рәвешендә татар теле үзенең югары статусында булырга тиеш. Әңгәмәдәшебезнең төрле елларда укып чыккан студентлары үзләре дә абруйлы укытучылар хәзер. Алар да алдынгы эш алымнарын кулланып, ана телен саклауга зур өлеш кертә. Иң беренче чиратта теләсә инде эшчәнлекнең оештыру нигезендә мотив ята. Баланың үзенең тормышы өчен, үзенең яшәеше өчен, үзенең мәнфәгатьләре өчен кызыклы булса, бала анда тартылачак. Демәк, укытучының иң беренче максаты балаларга шушы дәресне, шушы предметны, ана телен кызыклы, аның теләкләренә, аның ихтыяҗларенә, мәнфәгатьләренә туры килердә итеп оештыра белү. Башкорт дәүләт педагогия университеты татар бүлеген нигездә мәктәпләргә укытучылар әзерләүгә махсуслаша. Биредә шулай ук соңгы елларда укучылар кабул итеп сизелерлек кимеде. Әмма быел узган елгы дәрәҗә сакланган. 15 бюджет урынга да без кеше җыйдык. Шуңа өстәп тагын 1-2 кеше түләүле контракт нигезендә дә студент булыр дип исәплибез. Милли мәгарифкә кагылышлы кыскарту һәм чикләүләр татар мөгаллимнәрен дә борчуга сала. Киләчәктә татар бүлекләре тәмам ябылып куймага идеялар. Башкортстанда соңгы 10-15 ел эчендә йөзләрчә татар мәктәбе ябылды. Күпләре башкортча укытуга күчерелде. Шул сәбәпле дә югары уку йортларындагы татар бүлекләрендә укырга теләүчеләр саны сизелерлек кими.
Татар укытучыларына ихтияж булмагач, вузлар да ел сайын студентлар кабул итүүнү азайта бара. Фәнис Фәтхи, татарлар, Уфа. Дәвам итәбез. Екатеринбург шәһәренең борынгы мөселман зиратын җыештыру үмә узды. Әлеге чарада шәһәренең татар башкорт иҗтимагый дини оешмасы активистлары, Татарстан Республикасының Сирида өлкәсендәге даими вәкиллеге хезмәткәрләре һәм гади халык катнашты. Араларында безнең җирле хәбәрчеләребез дә булды. Хәзер сүз аларга. Екатеринбургның иске мүселман зиратына 250 елдан артык. Ул шәһәрнең көнбатыш өлешендә урнашкан, мәйданы якынча 5 гектар. Бу кала уртасындагы җир мүселманнар һәм җирле хакимият тарафыннан һәр вакыт бәхәс тудыра. 1927 елның 5 апрелендә узган Урал өлкә комитеты бюро утырышында ук шәһәр һәм авыллардагы зиратларны мөселманнар кулыннан алып совет оешмалары хакимлегенә тапшыру мәсьәләсе күтәрелгән була. Ул вакытта әлеге сорау мөселманнар файдасына хәл ителә. 1930 елда Свердловда гыйбадәтхана ябылганнан соң, хәтта СССР таркалганчыга кадәр ураза, корбан кебек бәйрәмнәргә дин кардәшләребез шушы мөселман зиратына җыела торган булганнар. Бу хатирәләр истәлегенә 1993 елдан алып зиратта һәр ел саен өмәләр үткәрелә. Поэтому, зная эту историю, ни в коем случае не тяжело. Наоборот, тяжело не приходить сюда. Тяжело не вспоминать это событие, тем самым, что наши духовные лидеры, такие как Агафуровы, похоронены здесь, на этом кладбище. Екатеринбургның танылған татар династиясын негізләуші Хисамеддин Агафуровның қойда көмілгені бик ұзақ уақытлар белгісіз болды. Қабірі Қазан губерниесінде деп саналды. Бірнеше елілік бұ зиратта оның ғайлә түрбәсі табыла. Тарихшылар айтуынша, мұндай мүсілман түрбәләрі Россияда дистегегіне яқын қалған енді. Я знаю, что здесь два брата Агафуровых. К сожалению, по именам не могу сказать, но... Я думаю, мы это восстановим и сделаем новую дощечку, где будет понятно и ясно объяснено, кто такие, какие братья из братьев были захоронены здесь. Не все Агафуровы уехали за границу после революции. Рәсми мәгълүматлар буенча соңгы кабер биредә узган гасырның 27 елы белән билгеләнә, ләкин бу алай түгел. Бөек Ватан сугышы елларында шәһәр госпитальләрендә җан биргән 53 хәрби күмелә. Аннан да соңрак дата белән бирелгән кабер ташлары бар. Аларның законлы булу булмауы хакында да күп сораулар туа. Инде берничә дистә ел зиратның сакчысы да юк. Домик стоял, он сгорел. Как бы, если брать из истории, то как Ну, я тоже недостоверно, но по слухам, то, что бабушка жила здесь, смотрела. Потом она умерла, и уже просто это бесхозно осталось под, так скажем, бомжи заселились, и в итоге все спалили. После этого уже тут, как бы, только вот так собираемся и чистим. Каберлекләрне карап торучыларның якыннары да елдан ел кими, ә бу ел зираттагы вәхшилек күренеше Фәүзия Хафизованың бөтенләй кәйфен кырды. Без ел саен шушы уборка ясарга монда киләбез кызым белән. Елның елында. Бу ел килгәч күрәбез кабердә бөтен чәр дуганны беш алып бергәннәр яртысын, ташны ташлаганнар. Мин вообще җылап җибәрдем бу хәлгә. Оп, растерялась, просто нәрсә эшләргә дә белмәдем. Ну что делать уж? Давай бетнесен даже и штраф. Обязан хазер был киштан килмей, хазер мин пенсия. Она 80 яшлык куртка. Анда ни сварочный аппарат ля кебрат ля помей, ни была и киши театрган түгел. Бу халига бірнді ни законда юк мекенней. Ни шляп ул агаратның металларын бірнді мәтетелер икен скупышный пунктта. Шуны білесім келя менім. Анда сіз не кеткен әбші? Анда менім әбейім жиылған қортыйым. Ол мені тәрбиелеп үстірді кішкенеден ук. Мөселманнар һәр ел саен өмәләр үткәреп тормасалар, биредә күптән берәр торак район яисә сәүдә үзәге калкып чыккан булар иде. Биек-биек йортлар зиратка инде терәлеп үк тора. Безнең бурыч бу җирне саклап калу, һәм киләчәктә менә калса нидер мемориал рәвешендә нидер канунларга кертеп, шулай итеп билгеләп кую. Нидер тарихи мемориал итеп. Чөнки монда гади кешеләр генә түгел, Екатеринбургка күп хезмәт куйган мөселман татар кешеләре җирләнгән. Шул исәптән чыгып, без мөселман оешмалары белән бергәләп шушы мемориал төзү буенча
шығырбыз деп, аларыны қуаттап шығырбыз деп, үміттеп қалды. Үмі нәтижесі тау қадар шүпшар, еғылған оғашлар. Отна дәуімінде оларыны зираттан шығарашақ бізді изге ғамәліні башқарушылар. Мұнды шаралар хиш шексіз бар кішіні дәбірләштірі. Гүлия Садыкова, Әлфия Ғабдышева, Тотарлар, Екатеринбург. Халықның тілі оның рухи тұрмышының ең яхшы. Бір қошанда шыңми, мәңгі ешәріп тұра тұрған ең матур шешегі. Тілді халық әм оның ватаны жанлы рәуіште гәуделене. Тілді халықның бүтін рухи тұрмышының тарихы шағыла. Туған тілі біз татар тілін соқлап қалық. Сау болығыз.